Сайлау тақырыбын ары қарай жалғастырсақ, дәл қазір Ақтөбеде де сайлау өтіп жатыр. Дауыс беру рәсімі қаладағы өнер орталығында басталды. Мұнда жиналған барлық деңгейдегі мәслихат депутаттары өз таңдауын жасауға кірісті. Ал облыс бойынша 3 кандидат парламент сенатының депутаттығына үміткер ретінде тіркелген. Сайлау барысы туралы өңірдегі тілшіміз Әнуарбек Мырзатайұлы айтып беруге дайын. Қайырлы күн. Дауыс беру барысы сіздерде қалай өтіп жатыр? Қайырлы күн, қуаныш. Дәл қазір Ақтөбеде сайлау науқаны басталғалы жатыр. Бүгінгі науқан барысында облыстық, қалалық және аудандық мәслихаттардың 192 депутаты дауыс беруі тиіс. Олардың барлығы осы өнер орталығына жиналған соң сайлау комиссиясының мүшелері тіркеуге алды. Жалпы мұнда сайлау өткізу процесі осыдан бір сағаттан астам уақыт бұрын басталды. Алдымен тиісті ережеге сай үміткерлердің, кандидаттардың сенімді өкілдері, байқаушылар және бұқаралық ақпарат құралдарының қызметкерлері тіркеуден өтті. Кабиналармен бюллетен салатын жәшіктер көрсетіліп, тексерілді. Сондай-ақ осы маңызды саяси науқанның өтуі үшін барлық жағдайдың жасалғаны айтылды. Кейін таңдау жасаушылардың дәл осы тұрғанда жалпы бірлескен отырысы өтіп жатыр. Онда сайлауды өткізудің негізгі тетіктері айтылуда. Ал айта кетейік, Қазақстан Республикасы парламент сенатының депутаттығына кандидат ретінде Ақтөбе облысынан 5 азаматтан өтініш түскен, алайда негізгі талаптардан өткендердің саны 3. Үміткерлерге дауыс беру тәртібі туралы біз облыстық сайлау комиссиясының төрағасын білген едік. Тыңдап алайық. Бүгінгі күнде бізде 3 үміткер тіркеліп тұр. Енді соңында қорытындысы болған уақытта сол бізде бірлестік жиналыс өткізілген залда соларда орнын ашамыз, соларда санаймыз, соларда қай кандидат көп дауыс жинайды және барлық таңдаушылардың 50%-нан жоғары жинаған депутат ол бір орынға сенатқа депутат болып сайланады. Дәл қазір мінекей дауыс беру басталғалы жатыр. Ал жалпы осы науқанның қорытындысы бүгін белгілі болмақ. Таңдау жасаушылардың дауыс беріп болған соң бюллетендер саналады. Ал негізгі қорытындысы нәтижесі орталық сайлау комиссиясына жолданатын болады. Менде бар ақпарат осы. Қуаныш. Рахмет, Әнуарбек. Айта кетейік, Ақтөбедегі сайлау учаскесінен тікелей байланыста әріптесім Әнуарбек Мырзатайұлы болды.